Шығыс Қазақстан облысында 46 мыңға жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмектен үмітті. Қазір өңірде халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған бастама шарттары кеңінен насихатталып жатыр. Мәселен, Риддер қаласында аталған төлемді алуға 64 жанұя өтініш білдіріпті. Кеншілер шаһарындағы көпбалалы отбасылармен біздің тілшіміз Эльмира Ахметова да кездесіп қайтты. Отынды күзде алған материалын помощь подавать етіп, содан кішкене үй суықтау болды да тез бітіп қалды. Единицы стартап сақырлаған ескейде Гүләйім 4 бала тәрбиелеп отыр. Өзі әлеуметтік қызметкер, жолдасының жұмысы тұрақсыз. Ортақ табыстары отын су азық-түліктен әрең асса да мойған емес. Енді үкіметтен берілетін жаңа атаулы көмектесіп, өтініш беріп қойған. Егер оған қол жеткізсе, бәрінде бөбектерінің қамышын жұмсамақ. Мен арманым сол балашағым, балаларым болашағы ғой мен. Мысалы олар жақсы кейінсін деймін, жақсы жерге барсын, жақсы жерге оқу оқысын дегендей. Сол мен арманым. Осындай өкіметке осындай көмек беріп жатқанына өте ризамын. Қазір Гүләйімнің кішкентайлары жекеменшік балабақшаға барады. Мектепке дейінгі мекеме басшысы төлемді 50% жеңілдікпен ұсынып отыр. Баспана кезегінде де тіркелген. Тек төзіммен күтуі керек. Ал Анна Шестакова балаларын жалғыз тәрбиелеп отырған ана. Бүгін ол бөбектермен бірге жұмыспен қамту орталығына келіп, әлеуметтік көмек алу үшін өтініш жазды. Әрине, бұл көмек бізге артық болмайды. Балалардың киімі, дәрісі бар дегендей. Сондай-ақ оларды балабақшаға беріп, өзім жұмысқа шықсам деп едім. Жалпы Риддерде 140 көпбалалы отбасы бар. Атаулы әлеуметтік көмек жайлы әңгіме басталғалы бері мамандар солардың әрқайсысын аралап шыққан. Олардың әрқайсысымен жұмыс жасалды, насихат жүргіздік, әрқайсының үй-жайларына барып, осы әлеуметтік көмектің шарттарын түсіндіру жұмыстары өтті. Қазіргі уақытта өздеріңіз көріп тұрғандай, ешқандай толқулар жоқ. Адамдар өз реттерімен келіп, консультацияларын алып, құжаттарын тапсырып отыр. Еліміз бойынша әлеуметтік көмекті алуға 800 мыңнан астам отбасы үміт артып отыр. Бастапқыда құжат тапсыру уақыты 30 сәуірге дейін белгіленген еді. Енді мерзім ұзартылды. Сондықтан бұл көрсеткіштің өзгеру уақыты ықтимал. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24.